Бауыржан Момышұлы атамыздың тәртіпке бағынған құл болмайды деген керемет сөзі бар. Бұл жердегі тәртіп деген сөзді біз өзгеден емес, өзімізден бастауымыз керек. Әдетте біз адамдарды мәжбүрлегенді жақсы көреміз. Тездет, уақытында кел, тез жаса, үйт бүйт, сапалы қыл. Бірақ та біз өзімізді ешқашан тәртіпке мәжбүрлемейміз. Біз көбінесе көңіліміз керемет кезде жұмыс істейміз, көңіл қошымыз болмай тұрған кезде бәрін тастап қоямыз. Ең үлкен қателік осы. Мына самодисциплина дейді ғой, өз-өзін тәртіпке келтіру. Бұл өте маңызды. Белгілі бір деңгейде жетістікке жету үшін, өнімді жұмыс істеу үшін, жақсы нәтижеге жету үшін өз-өзіңізді тәрбиелеу керек. Мысалы, адам жұмыс істегісі келмей тұрады, ерініп тұрады, бір жалқаулық басады. Сондай кезде адам сұрақ қою керек өзіне. Мен осы нәрсені істесем, қандай зиян аламын, істемесем, қандай пайда аламын? Әдетте істегеннен адам зиян алмайды. Істегеннен керісінше пайда алады. Кем 2 пайда қандай? Сол бүгін мысалы 1 бет жазды ма, немесе 10 бет жазды ма, яғни ол нәтиже алды 10 бет. Екінші нәрсе, ол жалқаулықпен күресудің жолында бір сатыға болса көтерілді. Яғни ол өз-өзін тәртіпке келтіруде жетістікке жетті. Бір сатыға көтерілдіңіз. Ал егер жұмыс істемей қойсаңыз, сол күні қойшы деп қолды бір сілтеген болсаңыз, сіз нәтиже алмайсыз. Сол күнгі нәтиже жоқ, 0. Екінші, сіз өзіңізді тәртіпке келтіру тұрғысынан бір саты төмен түстіңіз.